Қазақстан сүретшілер одағының мүшесі, Қазақстанның еңбек сіңірген ардагері, Шортанды ауданының құрметті азаматы Бектас Кәрімұлының жауырындағы сырлы өнер атты жеке шығармашылық көрмесі өтті. Бектас Кәрімұлы 1960 жылы Монголия жерінде туып, көркемөнер училищесін тәмамдаған. Тарихи отанына оралғаннан кейін 2005 жылдан Шортанды ауданындағы мәдениет үйінде жұмыс істеп келеді. 2014 жылдан бастап қол өнерлік сүйек зергерлігі мен шығармашылығын жалғастыруда. Астана қаласында Монголия, Түркия, АҚШ, Өзбекстан, Ресейде өткен халықаралық өнер көрмелерінде бас жүлдені еншілеген. Қара малдың, ұсақ малдың жауырын сүйегінен жасалған жұмыстар негізінде. Бұл сүйек басқа сүйекке қарағанда ерекше бір қазақ тарихында ырымдайтын сүйек болғандықтан менің таңдауым осы сүйекке шығармашылық жұмыс жасау болды. Қазақ елінде мына өзіміздің ұлттық көнедегі сүйек зергерлігін жаңа жаңғырту, оны ары қарата дәріптеу келер ұрпаққа жалғастыру мақсатында бір егес жасап жатқан шебердің бірімін. Өнер адамының шығармашылығын көпшілікке насихаттау, жастарды, қала қонақтарын мәдени ошақтарға, музейлерге тарту және еңбек адамының шығармашылығын насихаттау. Бұл кісінің енді суретшілігімен қатар қолөнер шеберлігі де көпшіліктің биік талғамынан шығып жатады. Сүйектен жасаған қолөнер туындылары ерекше шабыт пен ғажайып әсерге бөлеп алыстан көз тартады. Олай дейтін себебім шебердің қолынан шыққан барлық туынды бірінен бірі өткен ұлттық нақыштағы теңдессіз шығармалар. Суретші әр жұмысына шамамен бір ай уақыт кететін айтады. Шебердің триптих кенептегі майлы бояу суреттерімен қатар сүйектен жасалған қорқыт, қобызшы, көк құтан, күш атасы піл, азаттық жұмыстары қанша маңдай термен ізденісті қажет екені айтпаса да түсінікті. Көрмеге жиналған қауымның да ұйымдастырылған шарадан алған әсері мол. Суретші, қолөнер шебері, дизайнер Бектас Кәрімнің көрмесіне келіп тұрмыз. Көрме өте маған ұнап тұр, ұнағандығы өте шебер, көркем сурет өнерінің шебер екені көрініп тұр. Сүйектен жауырынға әртүрлі жануарлардың қойдың, сиырдың, жылқының, түйенің сүйегінен жауырындардан өте керемет композициялар жасаған, өте тартымды, шебер, өнер өте қиын, инемен құдық қазғандай өнер, өнерін өте бағалаймын. Суреті де әртүрлі тақырыптағы салынған аңшылыққа, Қазақстанның тәуелсіздігіне, өте күрделі жақсы көрме. Көрме соңында облыстық мәдениет басқармасының басшысы Айгүл Сәбитова жүрек жарды лебізін айтып, арнайы сый сияпатын тарту етті. Шарада құйқылжыған әсем ән де, ақжарма тілектер де айтылды. Нұрсәуле Мұрат, Бауыржан Смағұлов, Көкше, Ақпарат.